день добрый впервые в нашем городе павлодаре участвующий в семинаре атоми приветствую здравствуйте гостям с далекой южной кореи нашим достоприхнсю мен атомиға жиырма жылы майында айында келдім келген себебім менің денсаулығым үшін келдім жасымды көріп тұрсыздар әжептәуір жасқа келіп қалған адаммын ең бірінші алғаным атомидан лютеин лютеин мен ол кезде мені бұрынғы білетіндер очкимен көзілдірікпен жүретін ді лютеиннің екі коробкасын ішкеннен кейін көзімдегі очкиімді алып тастадым арасында химахим бастадым ішуді химохимнің төрт коробкасын іштім бірақ та үзбей жоқпын арасында уақыттар өтіп кетті О, ол да мінекей сіздердің алдарыңызға осындай болып келіп тұруыма себепші сол атом, әуелі алла содан кейін сол хемакимнің әсері деп білем. одан кейінгі ішкенім менің жарты квартал жүре алмай дем ығып дейді сол себептен мен енді бұл атомида пуор шай деген ғажап дүние бар дегенсің әлгіні алып іштім ол пур шай іштегі майды ертедекен екен көтеріп тұрған мына көк етті төмен түсіріп өкпе мен жүректің жұмысын реттейді екен одан көрген мінекей <плодат> жағдайым осындай одан кейін мен енді турмацин алып іштім қанша мен жасым келгесін, көмек керек болғасын. дегендеріңіз табылмайтын өте бір пайдалы ә, нәрсе турмациннен кейін менің алып ішкенім ол былтырғы жылы ә, биыл емес жиырма жылы астанадағы үлкен семинарда лотереядан ұтып алған женшень дегеніңіз табылмайтын ем тамылбайтын күш қуат беретін химохинан кейінгі екінші зат арасында витамин с ішіп тұрдым боразаның кезінде ауырған кезде ол да ағзаның барлығын көмектесіп әдемі көмек беретін болғандықтан бір сыпыра пайдасын көрдім ал енді жас болса келе жатыр шақтық деген пайда болады сондықтан гинго -гин нато дегенді де алып шықтым бұл енді табиғаттың біз үшін қартайған адамдарға табылмайтын соншалықты бір жақсы нәтижелі дүние деп білемін одан кейінгі менің алып ішкен дүнием коллаген коллаген дегеніңіз мына буындарым белім қозғалсам шықыр шықыр ететін коллаген ішкенде менің осы буыным шықырлағаны мінекей омыртқамның бәрін шықырлағаны басылды десем маған айтады ғой елудегі біздің арқаларымыз шықырлап жатқанда сексендегі сіздікі неге шықырламасқа деп мінекей коллаген дегеннің пайдасы да осындай болды ал енді косметика жағына келетін болсақ енді жұрттың бәрі көріп жатыр ғой деп гидросияние деген алып көрдім енді қандай екенін пайдасын айта алмаймын одан кейін ластик дегенді алып көрдім өте бір модада болып жатқаннан кейін бұдан басқа мен косметика жағына барғам жоқпын сосын бұл алыс елдің дәмі ғой деп раменды алып ішіп көрдім өте тамаша ал енді басқа айтатын болсақ ас үйдегі ыдыс жуатын одан кейін металлический губка салфетка губка дегендердің бәрі үйімізде үзілмейді одан кейінгі ұнтақ кір жуатын тақ енді оның кереметтігі әрбір осында отырған әйел азаматтардың бәрі де біледі деп ойлаймын енді бір айта кететін тіс пастасы тіс пастасы менің аптечкам десем мен сопровождать етіп жүреді десем өтірік болмайды тіс пастасы қолыңа май шашырамай тұрмайды ас үйде болғаннан кейін су шашырамай тұрмайды бу қолма қол жағасың қолма қол су кетпейді моншада күйіп қалған пешке жағылғандара қолма қол мұғыл жағып ауылда да көздері жетіп еш ешқандай белгі қалмайды ол ол, ол ма гайморит боып ауырған менің сіңілім сол жарты ақ пачка ә, атомидің пастасынан жазылды оны оказывается сверить етіп выкачивать екен ол болмайды ал енді біздің пастадан бір жұманың ішінде жазылды қан кеткен геморройды осы торайғыр ауылының өзі жазылды деп айтсам өтірік болмайды бұл бір екінші кәдімгі қол жуатын сабын сұйық сабын жидкое мыло для рук деген атобидің ол тек қана қолды тазалап қолмайды терід ауруларына өте бір ем десем өз басымнан өткен келінімнің аяғында бәлен жылдан бері келе жатқан экземасы тәуір болды ол ол ма жанында да палатада жатқан әйелдерді емдепті ғой сонда врач көзін етіп чем же вы лечили деп удивляться еткенде айтады дейді вот пожалуйста простой жидкое мыло атоми с южной деп до того удивились прямо врачтардың өздері екібастұзда болған жағдай болды. мінекей атомидің өнімдерінің өте бір күштілігінің арқасында менің осылай жүргеніме мен менен жиырма жиырма бес жыл көрмеген құрбыластарым маған қазір кездескенде коляскамен жүріп жатыр ходунокпен жүріп жатыр балдақтармен жүріп жатыр осы өткен айда астанада кездескенімізде айтады өй сен қайқаң қайқаң етесің ғой дейді мен айттым әуелі құдай содан кейін атомидің компаниясының химахим деген дәрісі ол қанша тұрады қырық мың алты жүз ол кезде қырық мың алты жүз тұрады деген бұрынғы бағамен ішкенімде у бірсыпыра ақша ғой дейді ал енді сендер үкіметке шашасыңдар емші домшы іздейсіңдер оның бәріне кетпей ма одан да көп кетеді негізі химохимнің дәрілерінің шығарып жатқан осы баттарының бәрі адамзаттың ағзасына өте мөте пайдасы күшті алып ішіп жатқандар әрине менің сөзіммен қосыласыздар алмағандарыңызға айтатыным әуелі құдай содан кейін сол химохимменен осылай өмірлеріңізді ұзартып бай болып берекелі болып жақсы өмір сүрулеріңізге тілеулеспін бұдан кейін де атоми компаниясының осындай бізге ойластырып барлық нюансын бүгіншігүне шейін жеткізіп отырған пақ хангел мырзаға ризамын басымды иіп тұрып рахметімді айтамын Жанғыз мен емеспін пах хангелге ауылдағы кісілер сәлем айтады әттең көре алмаймыз көре алмаймыз әйтпесе қатты құшап жаңа стелла ы ә, хигайды құшақтағанда құшақтар едім ол біздің құдашамыз негізі інісінің ә, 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 алып отырғаны біздің қарагөздің қызы ғой қайда қашады ол бізден сондықтан атоми біздің облысымызда осындай болып жарқырап үлкен залдарды толтырып бұдан да көп болсын бұдан да алға жылжылсын деген тілек айтамын алға атоми всем здоровья блага земного